Бүгінгі шығарылымда Америкадағы кәсіпкер ағам және оның $800,000 үйі, асқабақтар мен баклажандар сайысы және Нью-Йорк жайлы шындықты айтатын боламыз. Кеттік ендеше. жылдық тарихы бар, 20 миллион халық тұратын әлемдегі ірі халықаралық экономикалық штатпен аттас қала. 800 түрлі тіл қолданушылар мекен ететін қаланың тұрмысы жылдам, тынысы кең. Солай достар, мына жақта қазір Нью-Йорктың атмосферасы өте жоғары толқында тұр. Манхэттен қақ ортасында осында қызық болып жатыр. Шынымен контенті бүгінгі осы шығар. Америка шынымен көп бұлтты мемлекет ретінде сен бұл жақта әртүрлі мәдениеттің әртүрлі формасын кездестіре алуың мүмкін. Және осы нәрсемен ол есте қалады, себебі ол өте шулы. Сенің жан-жағыңдағы информация өте көп, сондықтан сен всегда өз-өзіңе сенімді болу керексің. Алдыңғы шығарылымда керемет қызық оқиға дегенім аяқ асты WhatsApp-қа хабарласып, қош келдің, жолығайық деген туысқан ағам жайлы болмақ. Көріспегелі 10 жыл болған ағамның тек Америкада екенін ғана білетінмін. Ал бүгін жолығудың реті келіп тұрған секілді. Бауыр керек, өмірде сырласатын, сыйласатын, өзінше үн қосатын. Ағаммен кездесіп бірден үйіне қарай тарттық. Дәл қазір сіздерге нағыз американдықтың армандағы өмірді көрсететін боламын. Американская мечта. Осыны көп айтады. Бірақ алайда шын мәнінде оның қалай екендігін қазір сіздерге көрсетейін. Дәл мынандай коттедж, дәл мынандай көлік, ар жақтағындай гараж, артқы бақ. Және осының бәрі мінекей Елбек ағамда. Американский мечтаға жеткен кісі деймін да. Күнде жұмыс сол, мынаумен жапырақтар итеру. Кенет ағамнан ерекше ұсыныс түсті. Қаланың биік ғимараттарынан да басқа Американың ерекше тұстарын көрсетуді ниет етіпті. Солай біз жолға шықтық. Дәл көз алдарыңызда көріп тұрған бұл асқабақтар әлемі. Қараңыздар, жан-жаққа қанша асқабақ. Және сол асқабақтарды алуға келген қаншама жандар. Бұл мерекенің жалпы мен өзім түсінбедім. Дәл осы орайда менің Америкадағы ағам, Елбек ағам түсіндірмекші. Ассалаумалейкум аға, қалыңыз қалай? Алейкум, жалпы бұл мереке жайлы айтып берсеңіз, не үшін бұл халық жиналып алған бұл жерге? Бұл негізі Хэллоуинге дайындық болып есептеледі. Барлығы осы жерге келіп асқабақ беріп, одан мына ішімшкенің гүлін алып, үйлерін кішкене безендіреді. Безендіріп, мейрамға дайындық болғаннан кейін түрлі суреттерді бетіне салып, содан осы мерекені осылай тойлайды достар. Керемет. Керемет. Америкалықтардың дәл осындай бір мерекесі, міне кішкентай балаларға дейін, үлкен кісілерге дейін барлығы риза болып жүр. Елбек аға осындай жерге мінеке әкеп көрсетіп жатыр бізді. Керемет. Не де болса Америкадан үйренеріміз де, жиренеріміз де бар екен. Видеоның келесі бөлімін көргің келсе, не істеу керектігін білесің. Лүпіл және пікір күтемін.